12 жасқа толған балаларға арналған. Армыстар қадірлі көрермен эфирде Қазақстан тынысы ақпараттық бағдарламасы. Сіздермен бірге Лаура Айтқожағызы. Бір аптаның салмақты оқиғаларын сараптап, ел тынысынан хабар жеткіземіз. Павлодар өңірінде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында көптеген нысандар қалпына келтірілуде. Солардың қатарында Мәшһүр Жүсіп атындағы орталық мешіт те бар. Бұл жерде ауладағы таш шабынды ауыстырылып, түрлі павильондар салынуда. Нысан құрылысына аймақтан 518 миллион теңге қаражат бөлінген. Ертістен Зұлқарнай Ермұратұлы тарқатады. Араға 20 жыл салып жасалып жатқан жұмыстарға бюджеттен 518 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстары маусым айының 29-ында басталыпты. Желтоқсанның бірінде аяқталады деп жоспарланып отыр. Әзірге уақытынан кешігу жоқ. Мердігер ұйым өкілдері уақытынан бұрын тапсыруды көздейді. График бойынша декабрьде біту керек, бірақ біз алажыса осы айдың 10 айдың соңына дейін бітіреміз деп ойлаудамыз. Осындағы бас мердігер Вершина жауапкершілік шектеулі серіктестігі үкіметтен бөлінген қаражат сомасы 518 миллион. Техника және материал жағынан жетіспеушіліктер жоқ. Өйткені материалдың 90% осында әкелінген, сатып алынған. Қазіргі таңда 10 мың шаршы метр жерге қалың сапалы брусчатка төселіп жатыр. Бұған дейін халыққа қызмет еткен сауда дүңгіршектері жаңартылып, қосымша кітапхана салынуда. Алдағы уақытта саябақ пен балалар ойын алаңы да бой көтереді. Бұл тек қана мешіттің ауласын тек қана былай айтқанда әсемдеп қана қоймай, адамдарға ыңғайлы ретінде жасап жатыр. Әдемі болсын, көркем болсын. Бізде ерекшелік бұл жерде арнайы жаңағы фонтан орнатайын деп жатыр. Және де тағы бірқатар мына шам жарықтарын орнатайын деп жатыр. Иә, қағыс естіген жоқсыздар. Мешіт аумағының қақ ортасында көлемі 20-да 20 болатын фонтан орнатылады. Бұның барлығы 20 жылдықтың қарсаңында орайластырылған. Бұл ілкімді істер жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Петропавлда былтыр бетбек өндірісін қолға алған кәсіпорын биыл жаңа деңгейге шықты. Сусымалы өнімді салуға арнаған үлкен қаптар әзірлейтін зауыт енді толық жұмысын бастайды. Бұл жетістік шетелден жеткізілген жаңа технологиялардың арқасында мүмкін болып отыр. Зауытқа облыс әкімі Құмар Ақсақалов барып жұмыс барысын көрді. Қызылжардан әріптесіміз баяндайды. Big Bag дегеніміз жұмсақ үлкен қаптар. Мұндай өндіріс облыста бұрын соңды болмаған. Былтырғана жұмысын бастаған кәсіпорын биыл жаңа деңгейге шықты. Яғни енді қажетті жіпті осында әзірлеп, матаны өздері тоқиды. Осылайша зауыт басшылары келер жылдан бастап 1,2 миллион дана өнім шығаруды көздеп отыр. Қазір мұнда 150-ге тарта жұмысшы еңбек етуде. Екінші кезеңге көшу үрдісі аяқталуға жақын. Екінші кезеңде біз бар қауқарымызбен жұмыс істейтін боламыз. Тиісінше жұмсақ контейнерлер мен полипропиленді қаптарды өндіру көлемі арта түспек. Нақты айтсақ, айына 100 мың жұмсақ контейнер және 1 миллион полипропиленді қап шығаратын боламыз. Сондай ақалдағы уақытта кәсіпорынды кеңейтуді көздеп отырмыз. Кәсіпорынға 1,5 миллиард теңге инвестиция құйылмақ. Өнімге деген сұраныс өте жоғары. Жалпы мұндай қаптар түрлі материалдарды тасымалдау және сақтау мақсатында қолданылады. Мысалға, зауыттың 1 жылда шығаратын қаптарында 1,2 миллион тонна астық сақтауға болады. Бұл біздің дән сақтайтын қоймаларымыз бен элеваторларымыздың 20% сиымдылығына тең. Айта кету керек, қысқа уақытта кәсіпорын ашып, оны жаңа деңгейге шығару мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдаудың арқасы. Буквально год назад здесь стояла тишина. Жуырда ғана бұл жер қаңырап бос жататын. Бүгін өздеріңіз көріп отырғандай, мұнда өндіріс қызған. Осыдан 3 жыл бұрын бізде 30 ғимарат бос жатқан. Қазіргі таңда олардың жартысынан көбі қалыпқа келтіріліп, пайдаға асырылып жатыр. Біз әр ғимараттың иесімен сөйлесіп, қолдан келгенше көмектестік. Біреуінің несиесін жауап бердік, енді біріне инфрақұрылым жағынан қолдау көрсеттік. Басым бөлігін сатып алдық әрине. Кәсіпорында қазір 3 цех жұмыс істеп тұр. Зауыт басшылары жұмысшылар санын 300-ге жеткізуді жоспарлаған. Нұрсұлтан Тілектесов, Илья Кудрюков, Анатолий Биланок, Қазақстан тынысы үшін. Қостанайда спорт нысандарының қатары биыл тағы біреуімен толығады. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов мұз сарайындағы құрылыс жұмыстарының барысымен танысты. Мұнда хоккей, мәнерлеп сырғанау мен басқа да спорт секциялары ашылмақ. 2,5 мыңдай орынға арналған спорт кешенінің жобасы қазір заман талабына сай жасалған. Қостанайдан тілшіміз әңгімелейді.
Бұл юбилейні шағын ауданында салынып жатқан мұз сарайы. Ғимарат аумағы 8606 шаршы метр. Белгіленген жұмыстар жоспарға сай жүзеге асырылып жатыр. Құрылыс жұмыстарының басым бөлігі еңсерілген спорт кешенінің жобасы Хоккей Федерациясының халықаралық талаптарына сай жасалған. Жарықты үнемдеуге жаңа технологиялар қолданылады. Мұз алаңын салқындату үшін электр энергиясы көп жұмсалады. Бүгінде салқындату технологиясы бойынша негізгі жабдықтар жеткізілді. Мұз аренасы 2,5 мыңдай жан күйерге орын бар. Хоккей, мәнерлеп сырғанау мен шорт-трек бойынша спорт секциялары ашылмақ. Спортшылардың жаттығуына да жақсы жағдай туып отыр. Яғни бұл бастама өңірде қысқы спорт түрлерін дамытуға мүмкіндік бермек. Нысан облыс орталығының көркіне көрік беріп, қала сәнін келтірер анық. Везде 10 лет получается. Зрители будут оттуда заходить, да? Ну, зрители с разных сторон. Там и чтобы удобно быстро заходить. Усиление вот трибун, которые дополнительно к этому проекту делали. Жоба құны 4 миллиард теңге тұрады. Қаржының басым бөлігін Чехия мен Словакия елінің кәсіпкерлері бөліп отыр. Қалған қаражат облыс бюджетінен қарастырылған. Жоспар бойынша спорт ғимараты биыл тапсырылуы тиіс. Құрылыс алаңында өңір басшысы халық игілігі үшін тұрғызылып жатқан маңызды нысанды дер кезінде аяқтауды тапсырды. Инара Барсақбаева, Руслан Жабаев, арнайы Қазақстан тынысы. Түркістан облысы Түлкібас ауданының шаруалары рекордты қайта жаңартпақ. Биыл 78 гектар жерге алма отырғызылса, оның 50 гектары қарқынды бау. Дихандар 33 мың тоннаға жуы алма жинауды жоспарлау отыр. Қазірдің өзінде 30 мың тонна өнім алынған. Күзгі жиын туралы Түркістан тілшіміз сөз саптайды. Түлкібас ауданындағы алма бау көлемі 2578 гектарға жеткен. 2018 жылы шаруалар 25150 тоннаның өнімін жинаған болатын. Аймақтағы Кентау жауапкершілік шектеулі серіктестігі алмаларды толықтай жинап алған. Маусымды жұмыс қызған кезде мұнда 120 адам жұмысқа тартылады. Ал тұрақты жалақы алатын 40 азамат бар. Жұмысшылар уақытша тұрақтанатын баспана да қарастырылған. Мекемеде қыстық жемісті сақтайтын 2000 тонналық қойма бар. Астана, солтүстік Қазақстан барлық жаққа кетіп жатыр. Алла нәсіп етсе, келешекте шет елдерге шығуға ниеттіміз. Өнімді жылдан жылға ұлғайтуға жұмыс жасап жатырмыз. Бізге Италиядан, Түркиядан, Польшадан агрономдар, консультанттар келіп, осында консультант бізге не береді, тәжірибе алмасамыз. Кентау бауының аумағы 231 гектарды құрайды. Шаруашылықтың 188 гектары қарқынды бау. Мұнда алманың 12 түрі өсіріледі. Ағымдағы жылы 100 гектарға алма отырғызу жоспарланған болатын. Бүгінгі таңда меженің 78% орындалған. Түлкібас алмасымен аты шыққан аймақ. Бүгінде ауданда қарқынды бау шаруашылығы дамып келеді. Дәмі тіл үйіретін жемістер алдағы уақытта шетелге жөнелтіледі деп жоспарлануда. Қазақстанның әр аймағынан келіп, бір жыл бойы жағалау күзетінде әскери міндетін адал орындаған 500-ге жуық сарбаз туған жерлеріне оралмақ. Белгіленген мерзім ішінде әскердегі тәртіпке бағынып, өз міндеттеріне жауапкершілікпен қарап, қызмет атқару кезінде көрсеткен ынталары үшін олардың бір қатары төс белгімен марапатталды. Еңбегі бағаланып марапатталғандардың қатарында нұрсұлтандық Саян Амантай да бар. Бір жыл бұрын отан алдындағы борышын өтеуге түбекке келген бозбала аз уақыт ішінде әскери қызметкерлерге тән темірдей тәртіп пен кәсіби шеберлікті меңгерген. 2019 жылдың 40 айында Ақтау қаласына өз әскери борышын өтеуге келдім. Қазіргі таңда жағалау күзетінің сарбаз шекере кемесінде өз әскери борышын өтеп жатырмын. Негізінен өзім теңіз қойнауында әскери борышын өтеуге өте қуаныштымын. Жағалау күзетінің бірінші дивизионы ағымдағы жылы 12 мемлекеттік шекара бұзушыны ұстап, 20 мың метрден астам браконьерлік ау, 100 мың данаға жуық балық аулау имелерін тапқан. Ал жалпы салмағы 3 мыңға жуық бекіре тұқымдас балықтар табиғи мекен ортасына жіберілген. Яғни мемлекетке келтірілу мүмкін 815 миллион шығын үнемделді. Сондай-ақ шекараның күзетуі барысында жас сарбаздар өз үлестерін қоса білді. Күз 2019 мерзімді әскери қызметкерлерінің қызмет өтілімінің аяқталуына байланысты мерекелік салтанат іс-шара өткізілді. Мемлекет салтанат іс-шара кезінде бір жыл қызмет мемлекеттік шекара күзету ісінде өзінің еңбегімен көзге түсінген, ерекшеленген әскери мерзімді сарбаздарға Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының құқығымен шекара қызметінің үздігі деген екінші дәрежелі төс белгісімен марапатталды.
Теңіз шекара қызметінде шыңдалған жастардың бірқатары болашағын осы саламен байланыстырғысы келеді. Ол үшін келісіммен қалуы мүмкіндік бар. Кейін олар арнаулы оқу орнында жолдамамен білім алуларына болады. Лаура Айтқожағызы, Айнұр Маратқызы, Амангелді Рахмет. Маңғыстаудан арнайы Қазақстан тыныс үшін. Мемлекет басшысы 1-ші қыркүйектегі жолдауында өтпелі кезеңде еліміздің әлеуметтік дамуына мән беру керектігін атаған еді. Әсіресе, пандемия кезіне қарамай, жаңа форматта балаларға сапалы білім беруді қадап айтқан болатын. Осы мәселенің аясында Шымкент қалалық білім басқармасының ұйымдастыруымен онлайн жиын өтті. Президент карантиндік жағдайды қатаң сақтай отырып, білім алуға барынша жағдай жасау тапсырған. Осы бағытта Шымкенттің білім саласында ауқымды жұмыстар атқарылуда. 1-ші қыркүйекте қаладағы 742 білім беру мекемесі 320 мыңға жуық оқушыны қабылдап жұмысын бастаған. Бастауыш сыныптың табалдырығын аттаған 996 баланың саны қазір 3344-ке артып отыр. Ал мектеп жасындағы 174978 бала қашықтықтан білім алуда. Бүгінгі күні мынау қашықтан оқыту деңгейі, оның сапасы кезекші сыныптарда берілудегі, дәстүрлі білім берудегі балаларға жасалатын жағдай, ең бастысы балалардың өмір қауіпсіздігі мен сапалы білім алу жағдайын ұштастыра отырып, осы бір қиын қыстау деңгейден аман есен өту мәселесі сөз болды. Онлайн жиынды білім басқармасының басшысы жүргізіп отырды. Арнайы шақыртылған модераторлар әр тақырып бойынша баяндама оқыды. Мәселен, PhD докторы Ардақ Монтайып қуатты мемлекет болу үшін отандық ауыл шаруашылығы өнімдерін дамыту керектігіне тоқталды. Мемлекет басшысының осы салаға ерекше назар аударып отырғандығын атап өтті. Өзіміздің азық-түлігімізді өзіміз толық қамтамасыз етуіміз керек. Әсіресе ет мәселесі, сүт мәселесі. Қазіргі таңда Қазақстан, Аргентина, Канада, Австралиядан ет алып келіп жатыр. Бұл өте ұят бізге. Өйткені біздің ата кәсібіміз ауыл шаруашылығы, соның ішіндегі мал шаруашылығы. Сондықтан да біз осы малмен, етпен толық өзіміздің елімізді қамтамасыз ету керекпіз. Жолдауда көтерілген мәселенің бірі ұстаздар жалақысы, кадрлық әлеуетті дамыту бойынша педагогтар еңбекақысының жоғарылауы, біліктілігінің артуы жоспарланған. Шымкенттегі 20369 педагогтың орташа жалақысы 183350 теңгені құрайды. 2021 жылға олардың айлығын 25%-ға көтеру үшін республикалық бюджетке сұраныс берілген. Атырау облысында Speaking Club жобасы өз жұмысын бастады. Ағылшын тілінде еркін сөйлеп, шетелдік репетитордан білім алғысы келетін әрбір тұрғынға бұл таптырмас мүмкіндік. Онда кез келген жастағы тұрғынға тегін тәлім алуға мүмкіндік жасалған. Әр апта сайын білікті мамандармен түрлі тақырыпта әңгіме өрбиді. Толығырақ Атыраудан тілшіміз айтып берсін. Әр сенбілік таң дәл осылай ағылшын тілін үйренумен басталады. Емін еркін диалог құрып, тілдік дағдыңызды қалыптастыруға мүмкіндік береді. Мұнда енді үйрене бастаған, тілдік деңгейде біраз межені бағындырып тастаған жандар да бар. Олар шетелдік маманмен экологиялық мәселелерді өзге елдермен салыстыра қарады. Жоба ұйымдастырушылары бұл Speaking Club алдағы уақытта жұмысқа орналасуға, шетелге шығуға зор септігін тигізеді дейді. Облысының жастар саясаты мәселелер басқармасының қолдауымен біргеміз жалпы ұлттық волонтерлік білім бағыты бойынша Speaking Club өтіп жатыр. Speaking Club-ты шетелден келген арнайы репетиторымыз өткізіп жатыр. Бұл сенбі күндері тегін өтеді. Атырау жастарының осындай мүмкіндіктен құр жібермеуге шақырамыз. Шетелдік маман әрбір қатысушымен жеке-жеке пікір алмасты. Қатесін түзеп, нәтиже шығарды. Оның айтуынша тіл үйренушілер көбінесе жаздым, жаттадымға сүйінеді. Одан аса бір қорытынды шықпайды. Ең бастысы сөйлесу, іс жүзінде жүзеге асыру, дейді маман. Бүгінгі speaking time жоғары деңгейде өтті. Біз көбінесе сөз жаттаймыз, сөзді жазамыз, ол жеткіліксіз. Оны практикалық түрде жүзеге асыру керек. Яғни сөйлесу, өзара пікір алмасу арқылы. Сөзді жазып жаттамай, сөйлесу арқылы үйреніп кеткен жандар көп. Бүгінгі ағылшын курсында біз қатысушылармен біраз әңгімелестік. Қазір ата-ана баласын түрлі курстарға барғанын қалайды, бірақ қаражат жағы жетіспейді. Осы орайда Speaking Club жобасы таптырмас мүмкіндік. Студенттер, оқушылар қазірдің өзінде жібермей қатысуда. Біргеміз жалпыұлттық волонтерлік қозғалысы білім бағыты аясында алдағы уақытта компьютерлік және құқықтық сауаттылық, ОБТ-ға дайындық курстары сынды жобалар қатарға қосылады. Өскемендегі Сәтпаев даңғылы арқылы Самар тас жолына шығатын жол бөлігі жақында тұрғындар мен көлік иелерінің сынына ұшыраған еді.
Тұрғындарды жолдың ойлы шыңғырлы сапасыздығы алаңдатқан, жол салуда жолсыздық болмасын деген арнайы тексеру комиссиясы жағдайды бақылау қалған Алтайдан әріптесіміз сабақтайды. Дәл осы жол бір ай бұрын темір тұлпар иелерімен тұрғындардың құтын қашырғанда еді. Самартас жолына шығатын жол учаскесі ойдым-ойдым деп шағымданды ел. Артынша тексеру тобы келіп, мердігерге жолды жақсартуды ескертті. Арнайы топ мүшесі Ринат Набиев қатемен жұмысты бақылауға екінші рет келіп отырмыз дейді. Жол жүргізушілер және Өскемен қаласының тұрғындары осы жолға қатысты бізге әлеуметтік желі Facebook парақшасы арқылы шағымданды. Осы жолдың шұңқырлары бар, жүрігі мәшінге ол бол деп. Сол себептен біз тамыз айында қоғам белсенділерді тартып, біздің адалдық алаңы жобалық кеңсесін тартып, осында бір мониторинг жүргіздік. Сонда болған ұсыныстарымызды мердігерге айттық. Енді бүгін осы сол берілген ұсыныстарын жасалды ма, жасалған жоқ па, соған тағы бір мониторинг жасап отырмыз. Көлік жүретін жолды көзбен көре салып, жай күйі жайлы айтуға болмайды. Ұлттық сапа орталығы мамандары осылай дейді. Ол үшін арнайы қондырғы арқылы жол төсемесін осылай бұрғылау қажет. Алынған тас жол бөлігі тексеріске жіберіледі. Мұндай тексеріс жол саласында олқылықтарға жол бермеуді мақсат етеді. Сондай-ақ жемқорлық әрекеттердің алдын алуды көздейді. Сая Жарасқызы, Данияр Қайратұлы, Руслан Тақсанов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ақтөбелік қоғамдық бірлестік өкілдері қараусыз қалған жануарларды өз қамқорлығына алды. Иесіз қалған ит мысыққа арнап, қаланың бірнеше бөлігінде қоректенетін қондырғыларды орнатты. Пластиктен жасалған құбырлар жануарлар көп жиналатын аумақтардағы ағаштардың, бағаналардың түбіне бекітілген. Қайырымды жандардың игі ісі туралы Ақтөбеден әріптесіміз жалғастырсын. Көше кезген қаңғыбас мысықтар енді аш жүрмейді. Жанашыр тұрғындар әкелген азығын әр жерге тастамай арнайы тұрбаға салады. Мәселен, жолшылар саябағында қоректендіру қондырғысының төртеуі қойылған. Қала бойынша 11 жерге жануарлар тамақтанатын 22 тұрба бекітіліпті. Бұл үшін шаһар белсенділері мен еріктілер қаржы жинап қолдау көрсетті. Волонтеры установили их вот. Дәл осындай қондырғыларды Атырау қаласынан көрдім. Еріктілер саябақтарға қондырыпты. Мен де өзіміздің қалада осы істі қолға алғым келді. Үйсіз қалған жануарларға азда болса қамқорлық жасайын дедім. Қазір еріктілермен қатар жанашыр тұрғындар да қол ұшын созып көмек беруде. Алдағы уақытта өзге де жерлерге қондыруды жоспарлап отырмыз. Бұл әзірге пилоттық жоба. Қолдау тауып жатса көбейтуді жоспарлап отыр. Иесіз жануарларға қамқорлық танытқан еріктілердің ісі көпшілікті қуантты. Өзге де шағын аудандарға орнатылса деген тілектерін жеткізді. Правильно сделано, такой парк хороший сделали, молодцы в городе. Өте жақсы бастама. Қала тұрғыны ретінде бір ауыздан қолдаймын. Осында серуенге келген сайын өзіммен бірге жемімді де ала келемін. Мұны балалар да көруі керек. Кішкентайынан бастап бойына мейірімділік ұялатқан дұрыс. Қоғамдық бірлестік өкілдерінің жоспары көп. Болашақта қараусыз ит мысықтарға арналған орталыға шуды көздеп отыр. Райгүленшібай, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан тынысы. Қарағанды облысына қарасты Шет ауданының Дария кентінде осы уақытқа дейін мәдениет үйі болмаған. Тұрғындар әр мерекелік кешті жергілікті мектепте өткізіп келген. Кешегі күні дариялықтардың арманы орындалды. Онда мәдениет үйі ашылды. Темір жолды жайлай қонған жайсаң жұрттың қуанышына қарағандылық тілшіміз Ерік Нарын ортақтасып қайтқан еді. Дария кентінде мыңға жуық тұрғын бар. Күре жолдың бойындағы олардың түтіні түзу ұшып, базары тарқамай келеді. Сардалада мал бағып, перроннан вагондарды жөнелткен берекелі елді мекенге тек мәдениет үйі жетіспеген. Жергілікті атқамінерлерде көптің көкейінде жүрген шаруаны реттеуге асығыпты. Аудан әкімі Мұхит Сайлауұлы құттықтау сөзін айтып лентаны кесті. Кентке бір мәдени ошағы болу туралы. Енді сол сұраныстарыңыздың аясында осы көп жыл көтеріп жүрген, бүгінде мінекей осы аудандық қаржы есебінен осы сіздерге бүгін бір мәдени ошағын ашылу рәсіміне жиналып отырмыз. Мәдениет үйінің салтанатты ашылу рәсімі өнерпаздардың әнімен әрленді. Ауыл ақсақалдары батасын беріп, құшағынан аналық мейірім аңқыған әжелер мәз-мейрам болып шашу шашты. Олар енді мерекелік даталарды атап өтетін, ән тыңдап жансеріктер шаңырақтың ашылғанына бек қуанышты екендерін жеткізді. Мәдениет үйіміздің осындай іші толған жақсылық болсын. Жастарымыз осының, ұрпақтарымыз осының қызығын көре берсін. Су жаңа мәдениет үйінің жалпы аумағы 500 шаршы метрді құрайды. 5 бөлмелі, оның үшеуі үйірмелерге арналған.
Бұл ғимарат бұған дейін жекеменшік дүкен болған. Бұнда тіпті теміржол вокзалының диспетчерде отырған. Бүгінде бұл мәдениет үйі. Мерекелік датаның барлығы осында өтеді. Ауыл жұрты қазір шат-шадыман шапалақ соғып отыр. Ерік Нарын арнайы Қазақстан танысы үшін. Көкшетаулық Алексей Кайсинге Германиядан ерекше хат келді. 75 жылдан соң Ұлы Отан соғысына қатысқан әкесінің жерленген жері жайында ақпарат жіберілген. Іздестіру нәтижелі болғанына қарт қатты қуанады. Толығырақ Көкшеден әріптесіміз айтып береді. Алексей Кайсин Молдавия елінің тумасы. 3 жасында әкесі қан майданға елі үшін жанын пида етуге аттанған. Бала Алексей кейін анасынан дайырылды. Тағдырдың қалауымен Қазақстанға қоныс аударады. Осында білім алды. Ауыл шаруашылығы саласында одан соң төтенше жағдайлар министрлігінде еңбек етті. Мен өскенде әкем қайда деп сұрадым. Іс-түссіз жоғалды деп айтты. 7-ші сыныпты бітірген соң маған Қазақстанға барасың дедім. Тың егеруде 10 жылда еңбек еттім. Кейін қалаға келіп автобазаға орналастым. Мұндағылар ішкі істер органдарына еңбек етуге ұсыныс жасады. Келісімімді бердім. Кейін мені төтенше жағдайлар министрлігіне ауыстырды. Қатардағы жауынгерден прапорщикке дейін көтерілдім. Осы апта қария үшін бақытқа толы болды. Жылдар бойы іздегенін тапты. Германиядан әкесі жайында хат келді. Асқар Тауы Гейезова елді мекенінде жерленген екен. Мен әкемді тек фотодан ғана көрдім. Мына хатта қайтыс болған қаншама жауынгердің аты жөні жазылған. Олар мәңгілік полктағылар. Халық бүгінгі бейбіт заманды сыйлаған өз батырларын білгені дұрыс деп ойлаймын. Алексей қарттың ендігі арманы әке рухына тағзым ету. Сондықтан алдағы уақытта қаражат тауып, Германияға ұшпақ ойы бар. Көзі тірі кезінде бейбіт заманды сыйлаған батыр әкесі алдындағы балалық парызын орындамақшы. Гүлмайда Нұржанқызы, Айгүл Мырзағалиқызы, Павел Соловьев, арнайы Қазақстан тынысы үшін. 33 жасында министр дәрежесіне көтеріліп, Қазақстан ғылым академиясын басқарған Шахмардан Есеновті білмейтін қазақ кемде кем. Бірегей тұлғанын тербеткен Талбесік дәл қазір Қызылорда облысы Шиелі аудандық тарихи өлкетану музейінде сақтаулы тұр. Көненің көзі бүгінге дейін қалай жетті? Жәдігерді 56 жыл сақтаған әжеймен сыр елінен әріптесіміз Қозы Көрпеш Жасарал ұлы әңгімелеп береді. Шахмардан Есенов ел дамуына, оның ішінде табиғи қазба байлықты іздестіру ісінде дараланды. Тарихи тұлға да тал бесікте тербелді, тал бесіктен түледі. Ана құшағынан кейінгі исі қазақтың құтты мекені, бесік екені белгілі. Есеновтей тұлға ер жеткен бесік бүгінге дейін сақтаулы. Жәдігер ғылыми музейлік маңызы бойынша сирек бірегей мұрасын алады. Алғабас ауылының тұрғыны алтын алқа иегері Кенжегүл әжей құнды жәдігердің мұртын бұзбай қаз қалпында ұрпаққа аманаттаған екен. Ал бұл бесік ақжаулықты ананың қолына қалай түсті? Мен 1961 жылы осы балдардың әкесімен бас қосып сол жылдары тұрмысқа шыққан. Сол уақытта бір кісіні екі мәшинемен алып келді біздің үйге. Енді мен жас келінмін ғой, онша жаңа араласа бермейміз. Ол кісі жаңағы Шахмардан Есеновтің анасы екен. Ол біздің үйдің қызы екен. Біздің үлкен атамыздың қарындасы екен. Енеміз қолынан Жорабек деген кісіге ұзатқан екен соғысыны. Бір ұзын бойлы, ақ құба әдемісі келген кісі екен. Кетерінде жаңағы інісіне енді айтып кетті. Мына келінің аяғы ауыр екен. Мен сол балама арнайы жасаттырған бесігім бар еді. Соны мен сендерге тапсырдым енді. Кенжегүл әжей ырымдап шөбересіне Шахмардан деп ат қойып, осы бесікке бөлеген екен. Және ол құт бесіктің киесі бар дейді. 2017 жылы Шиелі ауданда Шахмардан Есеновтің 90 жылдығы аталып өтті. Сол тұста құнды жәдігерді Кенжегүл әженің тұңғышы Арнаут ағамыз аудандық музейге өткізген. Шахмардан Есеновтен кейін бұл бесікте тербелген ұл қыздың барлығы бүгінде мәнді мағыналы ғұмыр кешуде. Жұбан Молдағалиевтің туғанына 100 жыл. Өткен аптада ақиық ақынның ғасырлық мерейтойы қаламгердің туған өлкесі Батыс Қазақстан облысында мазмұнды шаралармен айшықталды. Орал қаласында биіктігі 5 метрді құрайтын шайырдың алып ескерткіші орнатылды. Сондай-ақ Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театры ақын туралы қойылымды тарту етті. Ақжайықтан
әріптесімі жалғастырсын. Бұған дейін Қазақ театры сахнасында Жұбанның өмірі мен шығармашылығы өсек болған, қойылым болмаған, есімі тәуелсіздікпен егіз аталатын қаламгердің талайлы тағдыры сипатталатын туындыға театр ұжымы ерекше жауапкершілікпен келген. Бірнеше ай бойы ақының туған өлкесіне сапар шегіп, өмір жолын зерттеген. Психологиялық тұрғыда жеткізуге тырыстық, соның ішінде перформанстық бағыт дейміз. Қазіргі бүгінде Европалық, Ресейде, Европада, Америкада, шетел жерлерінде 90-шы жылдардан бастап еніп кеткен театр саласына. Спектакль Жұбан ақының әйгілі желтоқсан оқиғасында Колбинің алдында сөз сөйлеген жиналыс көрінісінен басталады. Халқына жасалған қиянатқа қарсы тұрып, мінбеге шыққан ақының ішкі жан күйзелісі әсерлі берілген. Оқиға бірте-бірте ақының бала кезіне ауысып, кейіпкердің әділетті де қайсар мінезі қалай қалыптасқанын суреттеледі. Қойылым соңында облыс әкімі Ғали Есқалиев театр ұжымына ықылас гүлін табыстап, ризашылығын білдірді. Көрініп тұр, қалай сіздер сахнаға берілгеніңізді, қанша жан салғаныңызды, жүрек салғаныңызды көрініп тұр. Сондықтан ол премьера өте сәтті өтті деп айтуға болады. Қатты әсер алдым. Баршаңызға рахмет. Жұбан ақының жан-жары Софья Молдағалиева театр жұмына ақ батасын беріп, ақын тағдырын, заман шындығын барынша шынайы бейнелеуге тырысқан, барлық актерлерге ерекше ризашылығын білдірді. Гүлсара Марат, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Абделов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Жамбыл облысының орталығы Тараз қаласына халық жазушысы Шерхан Мұртаза тұрған үйде ескерткіш тақта ашылды. Қаламгердің дүние есігін ашқан күніне орай қаладағы Астана ықшамауданындағы өзі тұрған 7-ші үйге ескерткіш тақта қойылды. Жазушыны еске алуға арнаған салтанатты шараға Жамбыл облыс әкімінің орынбасары Ержан Жылқыбаев, туған туыстары мен зиялы қауым өкілдері жиылып, естеліктерімен бөлісті. Сондай-ақ шынның жүзі шерағатты облысты онлайн жыр мүшәйрасының жемпаздары да анықталды. Жамбылдан әріптесіміз баяндайды. Ескерткіш ерекше композициямен кітап мүсінімен жасалған. Ескерткіште сонымен қатар Шерхан атамыздың суреті мен осы үйде тұрған жылдары жазылған. Жиналғандар алаштың алды аспанын ту еткен қайраткердің ұлтымыз үшін жасаған ерен еңбегі мен құнды мұраларын кеңірек насихаттап, тереңірек зерттеу қажет екендігі айтылды. Заңғар тұлғаға әрқашан құрмет көрсетілу керек деген ыстық ықыластарын жеткізді. Ұлттық рухтың жаршысы болған Шерхан Мұртазаның өзіндік қолтаңбасы келер ұрпаққа өшпес мұра болары анық. Шерхан өзінің әділеттілігімен, шыншылдығымен, турашылдығымен өмір бойы қарапайым халықтың қамын, мұңын жеп өтті. Әрбір шығарған кітабының туындысының осы бүгінге халқымызға сіңірген еңбегі, оның ұлт қайраткері ретінде артында қалған ұрпағы біздің мәңгі есімізде жарқын бейнесі сақталатыны анық. Тұлғаның туған күніне арналған байқауда жас таланттар Шерағаңа арнау өлең жазып, өмірі жайлы бейнебаян түсірулер тиіседі. 40 шақты үміткер бағын сынап көрген. Екі бағытта үздік аталғандар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ал бас жүлдеге 100-ден жүйрік шыққан ақының жинағын шығаруға арналған қомақты қаржы қойылған еді. Иә, енді бұл мүмкіндікті облыстың жас ақыны Нұржан Қадірәлі пайдаланбақ. Тұлға атындағы руханият және тарихтану орталығы бұл мүшәйраны дәстүрге айналдырамыз дейді. Мүшәйрада Шерхан Мұртазаның ерен еңбектері жайлы да сөз қозғалды. Ақын Хамит Есаман өңірде нар тұлғаға арналған ескерткіш бой көтерсе деген ұсынысын да айтты. Айта кетейік, 28 қазан Шерхан Мұртазамен қоса Қазақтың бір туар қайраткерлері Мұхтар Әуезов пен Оралхан Бөкейдің де туған күндері. Келбет Шәмші, Руслан Сандыбай, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Алаштың айнасы патша көңілді көрермендердің сүйікті арнасы Семей телеарнасына 55 жыл. Жарты ғасыр тарихы бар осы уақытқа дейін халыққа қалтқысыз қызмет етіп, шынайы ақпараттарды беріп келеді. Телеарнаның өткені мен бүгініне көз жүгірткен семейлік әріптесіміз Қуаныш Рахметоллаұлы баяндап береді. 1965 жылдың 1 қыркүйегінде Семей телестудиясының алғашқы ресми хабары эфирге шықты. Бұл республикадағы Алматы, Қарағанды, Өскемен телевизиялық студияларының кейінгі 4-ші, одақ бойынша 116-ші студия еді. Телеарнаның негізін қалаушылар өкінішке орай арамызда жоқ. Десе де өткенді ұлықтап, тарихты ұмытпау бүгінгілердің парызы. Семей телеарнасының құрылғаны 55 жыл толуына орай Қазақ телевизиясының қалыптасу кезеңінің куәгерлері, тележурналистиканың ардагерлері және бүгінгі буын өкілдерін қатысуымен Семей телевизиясы негізін қалаушылардың құрметіне орнатылған мемориал тақта ашылып, құрмет көрсетілді.
Сондай-ақ телеарнаның ғимаратында мемлекет және қоғам қайраткері, тіл жанашыры Бәттәш Сыдықовтың атындағы медиа аудитория ашылды. Бәттәш Сыдықұлы біздің телеарнамызды ең ұзақ жылдар басқарған басшы, 12 жылға жуық уақыт төраға болып қызмет жасады. Семей телеарнасының 55 жылдығын орай көрермендер арасында менің телеарнам атты ақындар байқауы ұйымдастырылды. Сондай-ақ мерейтой аясында жарты ғасыр тарихы бар шырайлы шығыстың басты арналарының бірі Семей телеарнасының қалыптасуымен даму тарихына арналған көрме облыстық тарихи өлкетану мұражайында ашылды. Халықтың көзі, құлағы һәм тілі болған телеарна жыл сайын жаңа телевизиялық маусымда жаңа бағдарламалар ұсынуды әдетке айналдырған. Жоғары сапалы бейнені қамтамасыз ету мақсатында заманауи қондырғылар орнатылып, жаңалықтар мен телебағдарламалар Full HD форматына жазылуда. Телеарна мультиплекске қосылып, цифрлық форматта көрермендерге хабар таратуда. Қуаныш Рахметолылы, Айдос Айтқалиев, Арнайы Қазақстан тынысы үшін. Бізде семейлік әріптестерімізді төл мерекелерімен құттықтап, әрқашанда жаңалықтың жаршысы, қайырлы істің хабаршысы болыңыздар деген ақ жарма тілектерімізді білдіреміз. Құрметті көрермен, аймақтар бойынша басты жаңалықтардың реті осындай. Ел тынысынан хабардар болып, елдігіміз ажырамасын. Жақсы жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.